Қайрат, ақыл, жүрек шөгу өнерлерін айтысып, таласып келіп, ғылымға жүгініпті. Қайрат айтыпты. Әй, ғылым, өзің білесің ғой. Дүниеде еш нәрсе менсіз кәмілетке жетпейтұғынын. Әуелі өзіңді білуге, ерінбей, жалықпай үйрену керек. Бұл менің ісім. Құдайға лайықты ғибадат қылып, ерінбей, жалықпай, орнына келтірмекте. Менің ісім. Дүниеге лайықты өнер, мал тауып, абыйыр, мансапты еңбексіз табуға болмайды. Орынсыз болымсыз нәрсеге үйір қылмай, бойды таза сақтайтұғын. Күнәкарлықтен, көрсе қызар жеңілдіктен, нәпсі шайтанның азғыруынан құтқаратұғын. Адасқан жолға бар жатқан бойды қайта жиғызып алатұғын мен емес пе? Осы екеуі маған қалай таласады депті. Ақыл айтыпты. Не дүниеге, не ақиретке, не пайдалы болса, не залалды болса, білетұғым мен. Сенің сөзіңді ұғатұғым мен. Мен сіз пайданы іздей алмайды екен, залалдан қаша алмайды екен, ғылымды ұғып үйрен алмайды екен. Осы екеуі маған қалай таласады? Мен сіз өздері неге жарайды депті. Соның жүрек айтыпты. Мен адамның денесінің патшасымын. Қан менен тарайды, жан мекен қылады. Менсіз тіршілік жоқ. Жұмсақ төсекте, жыл үйде тамағы жоқ жатқан кісіге, төсексіз кедейдің, тоңып жүрген киімсіздің, тамақсыз аштың, күй жайы қандай болып жатыр екен деп ойлатып, жанын ашытып, ұйқысын ашылтып, төсегінде дөңбекшіте тұғым мен. Үлкеннен ұят сақтап, кішіге рақым қылдыратын да мен. Бірақ мені таза сақтай алмайды, ақырында қор болады. Мен таза болдым, адам баласын алаламайым. Жақсылыққа елжіреп, ери тұғын мен. Жаманшылықтан жиреніп, тулап кете тұғын мен. Әділет, нысап, ұят, рақым, мейірбаншылық дейтұғын нәрдің бәрі де менен шығады. Мен сіз оларды көрген күні не, осы екеуі маған қалай таласады депті. Сонда ғылым үшеуінің сөзін тыңдап болып айтыпты. Әй, Қайрат, сенің айтқаның бәрі рас. Ол айтқандарыңнан басқа көп өнерлеріңнің бары рас. Сенсіз болмайды ғындырас. Бірақ қаруыңа қарай қаттылығыңда мол, пайдаңда мол, залалыңда мол. Кейде жақсылықты берік ұстап, кейде жамандықты берік ұстап кетесің, соның жаман депті. Ей ақыл, ақыл, сенің айтқандарыңның бәрі рас. Сенсіз еш нәрсе табылмайды ғынды рас. Жаратқан тәңірінде сен тантасың. Жаралған екі дүниенің жайында сен білесің. Бірақ сонымен тұрмайсың. Амал да, айла да, бәр сенен шығады. Жақсының, жаманның екеуінің де сүйенгені сен. Екеуінің де іздегенін тауып беріп жүрсің. Әй, соның жаман депті. Сенің шөңді басыңды қоспақ мәнсім депті. Бірақ сонда билеуші, әмірші жүрек болса жарайды. Ақыл сенің қырың көп. Жүрек сенің ол көп қырыңа жүрмейді. Жақсылық айтқанына жаны, діні құмар болады. Көмбек түгіл қуанады. Жаманшылық айтқаныңа ермейді. Ермек түгіл жиреніп, үйден қуып шығарады. Қайрат, сенің қаруың көп, күшің көп. Сенің де еркіңе жібермейді. Орынды іске күшіңді аятпайды. Орынсыз жерге қолыңды босатпайды. Осы үшеуің басыңды қос, бәрің жүрекке билет деп ұқтырып, айтқан айтушының аты ғылым екен. Осы үшеуінің бір кісіде менің айтқанымдай табылсаңдар, табанның топырағы көзге сүртірлік қасиетті адам сол. Үшеуің ала болсаң, мен жүректі жақтадым. Құдайшылық сонда, қалпыңды таза сақта.
Құдай тағала қалпыңа әрдайым қарайды деп, кітаптың айтқаны осы депті.